Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Ең соңғы жаңалықтарды алғашқылардың қатарында білгіңіз келсе, бейне астындағы лайк және подписация таңбаларын басып, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Оқу-ағарту министрлігі педагогтердің жыл сайын еңбек демалысы қалай төленетінін түсіндірді деп хабарлайды Бақ газеті тілшісі. Педагог мәртебесі туралы заңның 8 бабына сәйкес педагогтерге нормативтік жүктеме берілген, яғни тариф бойынша сағаттарды тарифтеуден өтетін мұғалімдер олардың еңбек ақысын есептеу алгоритміне штатты қызметкерден бөлек болады. Нақты тоқталып өтсек, педагог мәртебесі туралы заңға сәйкес педагогтерге ұзақтығы 56 күн еңбек демалысы беріледі. Сондай-ақ бір лауазымдық еңбек ақы мөлшерінде сауықтыруға арналған жәрдемақы беріледі, деп атап өтті Оқу-ағарту министрлігі еңбекақы төлеу әдістемесі басқармасының басшысы Гүлайым Тоқпанова ведомствода өткен кеңесте. Бізді бақылауды жалғастырыңыз. Арнамызға жазылып, бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз. Сау саламат болыңыз.